Тұңғыш президент күніне орай Бөрлі ауданының тәртіп сақшылары су жаңа қызметтік көліктерге ие болды. Жол патрульдік қызметінің инспекторлары тақымдаған темір тұлпарлар енді қоғамдық тәртіпті қадағалауға септігін тегізбек. Полицейлерге көліктер салтанатты жағдайда табысталды. Өңірдегі полиция қызметінің материалдық базасы жыл санап жақсарып келеді. Бұл жергілікті атқарушы органның ішкі істер қызметіне деген зор қолдауының арқасында мүмкін болып отыр. Жыл сайын қызметкерлерге пәтерлер берілуде. Құқық бұзушылықты дер кезінде анықтау мақсатында қала бойынша 20 бейнебақылау камералары жұмыс жасайды. Жедел басқару ғимараты бой көтеруде. Азаматтардың құқығын қорғап, жол қозғалысын реттеу үшін аудан бюджетінен қаражат бөлініп 5 автокөлік сатып алынды. Тек 2 жылдың ішінде ауылдық участкілік полиция инспекторларына 100-ден астам автокөліктер бөлінді. Участкілік пункт полициялары жөндеуден өткізілді. Қызметтік пәтерлер берілді. Сіз осы ауданда тоқталып кететін болсам, 2016 жылы 3 миллионнан тенге қаражат бөлінсе, биыл 125 миллион теңгеден астам қаражат бөлініп отыр. Жыл басынан бері өңірде 638 қылмыс тіркелген. Құқық бұзған 341 адам өз қателігін мойындаса, 189 адам қоғамдық жерде темекі шеккен үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Барлық жағдайларды жасап жатыр аудандық ішкі істер бөліміне деген. Оның барлығы мына халық үшін қоғамдық тәртіпті нығайту, қылмыстың алдын алу үшін өте қажет нәрсе. Енді ойлаймын, осы ішкі істер бөлімінің қызметкерлері барлық күш-жігерін жұмсап, осы Ақсай қаласындағы Бөрлі ауданындағы жалпы қылмыспен күрестегі үлкен өзінің күш-жігерін салады, қылмыстың алдын алады деп. Айта кету керек, өңірде жыл басынан бері 17 жол апаты орын алып, 8 адам мерт болып, 29 адам түрлі жарақат алды. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Өткен жылдың 10 айында 14 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 4 адам ажал құшса, 14 адам түрлі жарақат алған. Сондықтан жол қозғалысын реттеп, тәртіпті күшейту үшін автокөліктер қатарының толығуы маңызды дейді қызметкерлер. Работает 2013 года, начинал службу с патрульно-постовой службы. Мен 4 жылдан бері ішкі істер саласында қызмет етемін. Қазір кезде жол патрульдік инспектормын. Заманауи көліктермен қамтыған аудан әкімдігіне ризашылығым шексіз. Бұл ауданда құқық бұзушылықты азайтып, жолда қауіпсіздікті күшейтуге сеп болмақ. Жаңа автокөліктер тәртіп сақшыларының қызметтік міндеттерін адал атқаруға, құқық бұзушылықты анықтау мен қылмысты дер кезінде ашуға көмектеседі. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Филиман Қазбаев, Ақжайық арнасы.